Бүйрек құрылысын бүгін біз 1 минутта талдайтын боламыз. Бүйрек – есеп шығаратын жұп орган. Ол құрсақ қуысының артқы қабырғасында, омыртқа жотасының бүйірінде, 12-ші кеуде және 3-ші бел омыртқаларының деңгейінде орналасқан. Бүйрек капсуласы – бүйректің паренхимасын жабатын фиброзды қабық. Несебағар – уретр. Шамбас қуысына зәрді алып, қуыққа жеткізеді. Пелвис ренальдис – зәрді қабылдайтын үлкен тостағандардан тұрады. Содан соң зәрді несебағарға өткізетін құрылым. Екі не үш үлкен тостағаншалар зәрді кіші тостағаншалардан қабылдайды. Кіші тостағаншаларда бүйрек пирамидалары ашылады. Біз бүйректің екі затын ажыратамыз – милық зат және қыртысты зат. Милық заты бүйрек пирамидалардан түзілген. Қыртысты заты фиброзды капсула астында орналасқан және пирамидаларды бір-бірінен бөледі. Біріншілік зәр осы жерде бізде түзіледі. Артерия реналис – бүйрек артериясы бүйректі қанмен қамтамасыз етеді. Нефроны саны 1,5-2 миллионға жуық. Қызметі қаннан зәр түзу. Нефроны зәр түзу жолына тоқталайық. Бірінші ол Боум-Шумянский капсуласы, проксимальды түтікше, генлі ілмегі, дистальды түтікше, жинақтаушы түтікше. Боум-Шумянский капсуласында шумақшалар орналасады. Шумақшалар – фильтрация аймағы. Шумақшаларға әкелуші және әкетуші артериолар келеді. Қан шумақшалардан проксимальды түтікшеге ары қарай жүреді. Түтікшеден қанға витаминдер, амин қышқылдар, глюкоза, микроэлементтер сіңіріледі. Генлі ілмегінде проксимальды түтікшеге ұқсас процестер орналады. Дистальды түтікшеде натрий, хлор, су компоненттері қанға қайта сіңіріледі. Жинақтаушы түтікшеде қан соңына қарай зәрге айналып шығады. Дистальды және жинақтаушы түтікше гормонға тәуелді. Яғни мысалға айтатын болса, адамда су азайса, гипогидратация болса, антидиуретикалық гормон іске қосылады. Ол гипоталамус-гипофиз байланысы арқылы жүзеге асады.